Бүркіт қазақтың жеті қазынасының бірі, орталық Азия аймағының жауһары саналады. Ұлы даланың көшпенді халқы жыртқыш құсты қолға үйретіп саятшылық құрғаны белгілі. Қазіргі уақытта бұл өнерді жалғастырып жүрген адамдар кем-де-кем. Қолға алып үйретпек түгілі ұстауға батылымыз жетпейтіні жасырын емес. Бірақ жасының кішкене болғанына қарамай, бұл өнерді атадан келе жатқан мирас деп жалғастырып жүрген жандар бар. Менің атым Серікбекұлы Ерасыл. Мен осы бүркіт баптаумен айналысамын. Және мен 12-демін қазір. Бүркіт ұстай алмаймын. Ауыр, сондықтан мен 8 жасынан бастап қаршыға, кішкентай құстарды қолдан ала бастадым. Енді мен қаршығам аты Чупокпен бізге бір қанша үлкен жарыстарға шықтық. 1-ші орын, 2-ші, 3-ші орын ала бастадық. Сол әкемнің қасына жүріп, мен бүркіттің құрсыларын үйрене бастадым. 8 жасынан бастап. Бүркітті сонарға салып, құсбегілікпен айналысып жүрген бұл отбасы Сапиевка ауылында тұрады. Аптасына бірнеше рет бүркіт пен қаршығаны 400 метр қашықтықтан қолға шақыртып қондыру, еркін самғау, шырғаға түсіру секілді сынақтардан өткізеді екен. Әрине, мұның барлығы алда болатын жарыстар үшін дейді. Атадан балаға мирас болып келе жатқан бұл өнерді әрі қарай дамытуға ниетті екенін білдірді жас жеткіншек. Арнайы сіздер үшін Айбике Ермекқызы.